Елбасының биылғы жолдауы ғалымдарға да үлкен міндеттер жүктеп отыр. Қаныш Сәтбаев атындағы Қазақ ұлттық техникалық университетінде маңызды құжатта айтылған мәселелердің бір қатары қазірден ақ жүзеге асырылып жатыр. Оқу орны ғалымдары қолға алған бірінші бағыт атом энергетикасын дамыту. Оқу орнында уран кен орындарын сауатты игеріп, тиімді өңдеудің технологиясын жасау ілімі зерттелуде. Басты мақсат атом электр станциясы реакторларына қажетті затты сапалы әрі қауіпсіз жолмен алуды меңгеру. Екінші бағыты осы сала мамандарын дайындау. Елбасы үкіметке алғашқы АЭС-ті салу мәселесін егжей-тегжейлі зерттеп зерделеуді тапсырған болатын. Қазір ғалымдар сирек кездесетін металдарды да зерттеп жатыр, өйткені оны өндіру мен өңдеудің ел үшін маңызы зор. Қазақ ұлттық техникалық университетінің ғалымдары осы мақсатқа орай Техас штаты Браунсвилл қаласы университетімен әріптестік берік байланыс орнатуда. Сирек жер элементтерінің өте қажеттілігі қазір электроникаға, лазерлік техникаға, басқа да өте жоғары технология салаларда қажетті зат болып отыр. Өйткені ол жер, сирек жер элементтерінің өзінің ерекшелігі магниттік моменті өте жоғары басқа элементтерге қарағанда.